Республикалық табысты менеджер 2017 байқауының облыстық кезеңі өтуде. Оған қаламен қатар әрі ауыл ауданнан үздік мектеп директорлары қатысып бақ сынауда. Аталған байқау елімізде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Басты ерекшелік мұнда мұғалімдер емес мектеп директорларының біліктілігі бағаланады. Жалбақтал ауылы мектебінің ұжымы аудандық кезеңнен топ жарып келген. Жеңістен үміті зор олар театрландырған қойылым қойып, қазылар алқасын тәнті етті. Біздерде осы мына бағдарламаны сол таныстырылды. Осы өзіміздің рухани жағына қарай бұрып, енді түрлі жолдары бар, ол таныстыратын. Бірақ біздер осы бір ерекше бір әдіс. Ерекше бір жағдайда көрсеткіміз келіп, өзіміздің енді ұлттық киімдерді келіп тұр ғой енді. Сол бір соған жауапкершілікпен бір қарағанымызды, соның бір жетістіктерімізді айтуға көрсетуге тырысқанымызды осы бағытпен көрсеткен жақсы болар деп. Додаға әр ауыл ауданнан бас аяғы 17 үміткер қатысып жатыр. Алғашқы бөлімде олар эссе жазып, бейнеролик көрсетті. Мектеп жетістіктерін паш ететін көрмеде дайындалды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралар мектеп басшыларының кәсіби қарымын арттырады, әрі шығармашылық бастамаларына қолдау танытады. Өздерінің жұмыстарын көрсетіп жүрген директорлар, немесе бүгінгі мазмұны жаңартылған білім беруді жолға қоюда ерекше көзге түсіп жүрген басшылар, сол директорлар өздерінің жұмыстарын бүгінгі таңда одан да тамаша жақсы етіп көрсете алуы, тәжірибелерін ортаға салуы бұл үлкен қуантарлық жағдай. Үш күнге созылған байқаудың жүлдегерлері республикалық кезеңге жолдамалады. Өзге де қатысушыларға арнайы марапат табыс етіледі. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.